Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо дұрмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Президент пәрмені билік дәрмені. Талдықорғанда 55 күнде 200 орындық модульдік инфекциялық аурухана ашылды. Ел аймақтар арасында бірінші болып, құрылысты аяқтаған Алматы облысы. Талап бар жерде табысты іс бар. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов Талдықорған қаласы мен Ескелді ауданындағы әлеуметтік нысандар құрылысы барысын тексерді. Эко және этнотуризмді дамытуға таптырмас орын. Көлсай көлдері ұлттық паркын дамыту тұжырымдамасы таныстырылды. Президент пәрмені, билік дәрмені. Бүгін Талдықорғанда модульдік инфекциялық аурухана ашылды. Мемлекет басшысы үш ірі қаладағысынан өзге 13 өңірде жұқпалы аурулар ауруханасын салуды тапсырғантын. Ел аймақтар арасында бірінші болып құрылысты аяқтаған Алматы облысы шұғыл қимылдап, екі айға жеткізбей заманауи кешенді іске қосты. Супер заманауи кешен, супер жылдамдықпен салынды. Орны да айрықша. Таза ауа, тастақ жер, Қараталдың жағасы. 7,5 миллиард теңге жоба бағасы. Үкімет қолдады, билік пен BI Group күш қосты. 55 күнде 200 орындық аурухана бой көтерді. Президентіміздің Қасым-Жомарт Кемелевичтің тікелей тапсырмасымен бірталай өңірде осындай больницалар салынып жатыр. Талдықорғанда тез мына орынды шешіп бердік, иә. Жаңа кешен, жаңалығы көп. Бұрынғылардан ерекшелігі ақылды аурухана. Сандық Қазақстан талаптарына сай, сөз емес жай. Материалдық техникалық, технологиялық базасы тегіз цифрлы. Қызметкерлерде қағаз ғалам ұстамайды. Әр бөлім, әр палатаға қатысты ақпарат, әр пациентке қатысты ем-дом жағдаяттық орталығы арқылы басқарылады. Онлайн күнделік автоматты жүріп отырады. Әр дәрігер, әр медбикеге басаяғы 70 планшет тиесілі. Науқастармен байланысаз, есесіне емдеу мүмкіндігі жоғары. Қолымызда тұрған планшет арқылы медбикелер апход жасаған кезде осы құрылғыға пульсын, артериалдың давлениесін, температурасын, ЧДС-ын және сатурациясын осында енгізеді. Енгізген қалпында динамикалық түрде осында пайда болады. Енді дәрігерлер үшін COVID ауруын жұқтыру қаупі азаяды, сондықтан қазіргі таңда бұл жүйеге енгізіп жатырмыз, үйретіп жатырмыз бүкіл дәрігерлерді, медбикелерді. Енді Құдай қаласа бір аптаның көлемінде барлығын үйретіп, қолдарына беріп, жүйені орысша айтқанда в бой пускаем дейді, сол в бой будем пускать. Аурухана 200 орындық, 20-сы жан сақтау бөлімінікі. Адамды аман алып қалуға керектінің бәрі бар. Амандық Баталып тізімін өзі тексеріпті. Басынан өткен, аяры жоқ көптен, не жоқтың бәрін алдыртыпты. Әр төсекке науқас мониторы, ИВЛ, оттегі қондырғысы қойылады. Бүйрегі бір күндер үшін гемодиализ аппараттары және тұр. Биохимиялық, клиникалық, ең бастысы экспресс зертхана бар. Тағы бір ерекшелігі, әр сырқат ұдайы онлайн бақылауда. Аурухананың ішінде 128, сыртында 30 камера орнатылған. Ең бастысы... Бұл вентиляциямыздың ерекшелігі, умная больница деген системасы бар, оның ішінде палатаның ішіндегі инфицированный ауа сыртқа шықпайды, өйткені отрицательный давление менен вентиляционный өзі сорып алады системаның. Коридорға шықпайды ол ауа. Медициналық қондырғылар озық, ең жақсысын алыпты. Науқастар кетпесін деп озып. Өмір қымбат. Компьютерлік томография сандық рентген аппараты. Бірі жылжымалы, бірі тұрақты. Мына германиялық Росис аппараты тәулігіне 300 рентген суретін түсіруге қауқарлы. Мен бұрын мұндайды көрмеппін. Екі түрлі пластинасы бар. Бірі цифрлы. Ауыр науқасты әрі бер көтеріп қинамаймыз. Мына пластинаны жатқан жерінде арқасына төсей қоямыз. Рентген сәулесі Wi-Fi арқылы басқарылады. Өкпе суреті мәселен демде менің планшетімде, мониторымда, қаласам ұялы телефонымда шығып тұрады. Керемет. Аурухана үлкен, аумағы 6-8 мың шаршы метр. 400-ден аса штаттық бірлігі бар. 65-і дәрігер. Қазір ұжым қалыптасып жатыр. 10 жас маман медициналық жоғары оқу орындарынан келеді. Бәрі баспанамен қамтылмақ. Әкім тіпті қуантып кетті.
келер жылы 60 пәтерлі медиктар үйі салынады. Новая больница, новые кадры нужны. Мы должны специалистов привлекать. Один еще медицинский дом построим. Тұрғыны 60 пәтерлі, да? Да, 60-квартирный. И плюс я сказал, вот сейчас мы коттеджный городок сдаем. Қазір уже келеватқан мамандарға, чтобы они особенно молодым в коттеджном городке, вот там мы 47 коттеджей для медработников. Давай выделим, деп тапсырма бердім. Сандық технология, сапалы ғимарат, ауласы да саябақсында, заманға саябаттандырылыпты. Сырқат адамға сырт көріністің де әсері зор. Әкім күтімі лайықты болуын тапсырды. Індеттің екінші толқыны болмай-ақ қойсын деп тіледі. Жалпы, қамданған қапы қалмайды. Дайындыққа 7-де 3 миллиард тенге бөліпті. 10 оттегі станциясы алыныпты, қалғаны медициналық базаны нығайтуға салыныпты. Баталып, індет бола қойса, оңайлықпен беріспейміз деп серпілтті. Сенім сен бұзады. Коллектив, работайте. Жақсы ма? Бәріміз бірігіп победим. В мире все было. И бубонная чума, и холера, и все было. Ничего, народ живет, и мы будем дальше жить. Да? Ахмед, так что товарищ. Строителям спасибо, да? Да. Давайте все скажем огромное спасибо. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенжей, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов сондай-ақ Ескелді ауданы мен Талдықорған қаласындағы бірнеше құрылыс нысандарын аралады. Алғашқысында ауыл елбексі бағдарламасы бойынша 4 ірі жоба жүзеге асырылып жатыр. Ал облыс орталығында коттедж қалашығы құрылысы қызу, жұмыспен қамтудың жол картасы аясында бірнеше мектеп күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Жазира Исаева топтасын. Үш қабатты бұл ғимарат Қарабалық ауылындағы аудандық орталық аурухана 120 төсектік 1968 жылы салынған. Сонан бері күрделі жөндеу көрмепті. Ғимаратта ауласы да тозған. Сәйкесінше медициналық қызмет көрсету көңілдегідей болмайтын. Ескелтіліктер назын облыс әкімі назар қалды. Ел қазынасынан 787 миллион, жергілікті бюджеттен 223 миллион теңге бөлгізді. Былтыр 42-те күрделі жөндеу басталып, қазір нысан 90%-ға бітіп тұр. Ендігі күш автоколік тұрағын қайта жөндеп, ауланы абаттандыруға салынып жатыр. Таза ауа ең күшті дәрі. Ол үшін науқастарға ыңғайлы отырғыш, сейілдеуге сәнді соқпақ жол, саялы ағаштар мен көгал болуы қажет. Мердігер компания басшылығына кәсіби кеңесін берген Амандық Ғаббасұлы ғимараттың жаңа келбетімен танысты. Қабылдау бөліміне кірер жабынды бөліктен бастап, арнайы жолақ арқылы жететін жансақтау, терапия, балалар мен перзентхана бөлімдерін аралап көрді. Ішкі жылу жүйесі, су жүйесі, кәріз жүйесі, каркастары, перегородкалар түгел ауысты, бұзылды, қайтып соғылды. Нысанға жергілікті негізі бір 250 адам тартылды, соның ішінде 80%-ы жергілікті халықтан тартты бұл жұмыс. Қайта жаңарған нысанда 33 бейне камера, әр палатаға түймелі қоңырау орнатылған. Сырқаттар үшін лифт, жаңа жиһаз қойылыпты. Аурухана 87% заманауи талапқа сай медициналық құралдармен 100% дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілген. Пандемияның екінші толқыны жүрсе, оған да дайын. 5 айға жететін дәрі-дәрмек бар. Ғимарат ішіне оттегі желісі жүргізілген. Дәрмек кислородтар өткізілген. Орталық барлықтары. Вот то, что мы деньги выделяли на вот это. Чтобы кислород был, ИВЛ были, бәрлігіміне іске асырылады. Осы уақытқа дейін бізде 5 ИВЛ аппарат болған, қазір 7 ИВЛ аппарат бар. Орталық өттегі өткізілді, ол 60 точкаға расшетана, тағы да 40 бізде кислородный концентратор бар. Пульсоксиметрдің санында жеткілікті. 85 болған, бүгінгі күнде 140 пульсоксиметр бар. Хирургия бөлімінде талапқа сай. Мұндағы көп функциялы кереуеттерді айтпағанда ота жасау, отадан соңғы ем алу бөлігі соңғы үлгімен жабдықталған. Здесь раньше вентиляции не было, сейчас работает вентиляция полностью. Ал мынау оңалту орталығы науқастың тез оңалуына жаттығу құралдары қойылған. Неше түрлісі бар, бірақ көп сырқат кірсе көлемі тарлық етеді. Но помещение чуть больше делайте. Надо расширить. Три помещения. Здесь столько оборудования стоит, чуть-чуть по площади маловато.
580 медицина қызметкері бар бұл аурухана таяуда ашылады. Жылжымалы рентген аппаратысында жабдықтармен толығып, ел игілігіне беріледі. Қарабұлақтықтар көптен күткен тағы бір нысан дене шынықтыру сауықтыру кешені. Ауыл ел бесігі бағдарламасымен салынып жатыр. Жоба құны 1 миллиард 14 миллион теңге. Үш бөліктен тұрады. Бас мердігер құрылысшы ТБС компаниясы. Жыл соңында пайдалануға береміз дейді. Бірақ биыл бітер жұмыс көрінбейді. Қос қабатты ғимарат қасбеті сұрықсыз. Колонналарын не пойдет, бәрін заново снимайте, переделывайте. Ал бірінші қабаттағы ойын алаңының едені құрылыс нормасына мүлдем келмейді – бетон. Бұл үшін өңір басшысы жоба авторы Жезқазған проект өкіліне ескерту жасады. Все, кто здесь будет играть, игровые виды спорта, которые будут это, все будут потом травмированы. Справляйте вот это все, помните, вносите изменения проекта. Коттеджді қалашық қаланың бет жүздігі, сондықтан мұнда барлығы келісті, көркем, көгалдандырылған болуы тиіс. Әрбір үй алдына газон егіліп, көзге қораш көрінер қора қопса, аймақ ажарын бұзбауы керек. Осылай деген облыс әкімі жаңа орнатылып жатқан жарық шамдары, отырғыштар, қоқыс қораптары мен жаяу соқпақтарға қатысты ұсыныстарды қарады. Қазан айының соңында бітетін спорт алаңы жобасымен танысты. Баскетбольный, волейбольный, да, тоже не вот, резина покрытия вот. На оборудование мне волнует. Вот это все, что качественное, хорошее. К силу. Аллеяның жұмысы жүріп жатыр. Осы айдың аяғына дейін спорт площадка мен аллеяның жұмысын бітіреміз. Бүгінгі берген облыс әкімінің тапсырмасы тек қана аллея емес, аллеяның екі жағындағы жолдың жаңағы көгалдандыру жұмыстарын, тал егу жұмыстарын түгел осы айдың аяғына дейін аяқтауымыз керек. Нұрлы жер бағдарламасымен салынатын 620 коттедждің бүгінге дейін 203-і берілген. Биыл қала күніне 71-і, 1-ші желтоқсанға 48 коттедж тұрғындарға беріледі. Құрылыс сапасын әкім өзі барып көрді. Іргедегі ынтымақ ауылына соғып 1200 орындық мектеп құрылысын бақылады. Нысан іргетасын қазу 42-тің 16-сында басталған. Қазір жұмыс қызу. Қазір срок сдачи. Ендігі жыл августтың аяғына вот жасайсыңдар. Облыс орталығында жаңа мектеп қана емес, екі мектеп күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Бірі Өтенай ауылындағы нөмірі 21-ші мектепке дейінгі шағын орталығы бар орта мектеп. 1964 жылы салынған, 2001 жылы қосымша жапсаржай қосылыпты. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасы аясында қайта жаңартылып жатыр. Қайта жабдықталып, ауылдық мектеп бойынша алғашқы STEM-ге ие болды. Айта кету керек, бұл зертхана президент тапсырмасына орай алынып отыр. Яғни бұл оқушының тек білім алып қана қоймай, білгенін еңбекпен ұштастырып, ойын тәжірибе жүзінде іске асыруға мүмкіндік беретін құрылға. Биыл қалаға 3 сатып алынған. Жалпы Талдықорған бойынша 25 мектептің барлығына сатып алынатын болады. Өтенай мектебінің мерейін асырған тағы бір жаңалық – жаңа көлік. Бұл да оқушылар тасымалдауға арналған шаһардағы 1-ші автобус. Откуда будет возить? 179 бала ынтымақтан келіп оқиды, соны подвоз жасаймыз. Талдықорғанның дамуы Баталовтың басты назарында, ұдайы аралап тексеріп тұрады. Амандық Аббасұлы бұл жолы да барлығын бағамдады. Белгіленген жұмыстарды мерзімінде аяқтауға тапсырды. Жылдамдатамыз деп сапаны естен шығармауды баса айтты. Жазира Исаева, Абзал Нүсіпов, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. 42-тің соңы қазанның басы қалтыратып жібереді. Осыны ескерген облыс әкімі биыл жылыту маусымын жылдағыдан ерте бастауға тапсырма берді. Тиісінше 30-шы 42 күні барлық балабақшалар, мектептер мен денсаулық саласы мекемелеріне жылу берілді. Артынша көпқабатты тұрғын үйлерге жылу жіберілді. Бүгінгі таңда тек Талдықорғанда 82 бюджеттік мекеме, 753 көпқабатты үй орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған. Жалпы аймақ бойынша жылыту маусымына дайындыққа 15,9 миллиард теңге бөлінген. Әзірлік 100%. Облыс әкімі бүгінгі аппарат жиынында қысты ойдағыдай өткеру мәселелерін пысықтады. Аудан қала әкімдерінен бақылауды күшейтуді талап етті. Жиында қаралған басты мәселенің бірі жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының орындалуы. Бұл мақсатқа 105 миллиард теңге бөлінген. Аймақта 1052 жоба қолға алынған. Оның 18-і денсаулық сақтау саласында. Бизнестің жол картасының орындалуын ұдайы бақылауға алыңдар. Тұрақты жұмыс орындарын ашуға ұмтылу керек. Шағын несиелердің тиімді жобаларға бөлінуін қадағалаңдар. Күзгі жиын-терін, онлайн оқыту, елді мекендерді кең жолақты интернетпен қамтамасыз ету жағында жоспарға сәйкес тиянақты орындайық.
Сонымен қатар жиында Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен пандемияға қарсы күресте қажырлы еңбек үшін бірнеше мемлекеттік қызметкер халық алғысы медалін омырауына тақты. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында мемлекеттік қызмет істері агенттігінің бастамасымен өткізілген үздік ауыл әкімі республикалық байқауының жеңімпазы Іле ауданы Боралдай кентінің әкімі Данияр Төлеуханұлы Қоңырбаев облыс әкімінің құттықтау хатымен марапатталды. Саты ауылында Көлсай көлдері ұлттық паркын дамыту тұжырымдамасы таныстырылды. Ұлттық парктың бас директоры Данияр Тұрғанбаевтың айтуынша, алдағы уақытта мұнда үш визит орталық, глэмпингтер, кемпингтер мен этно ауылға арналған орындар дайындау көзделген. Көлсай табиғаттың ғажап қолтаңбасы, жер жәннаты Жетісу жеріндегі арудың алтын сырғасындай жарқыраған көрікті мекен. Эко және этнотуризмнің бірегей ошағы. Экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің бастамасымен сатыда өткен алқалы жиында су жаңа тұжырымдама таныстырылды. Мұнда Көлсай көлдерінің табиғи қалпын сақтап, экожүйеге салмақ түсірмеу басты мақсат. Аясында шатқал ішінде бірде-бір күрделі құрылыс салынбайды. Қажетті нысандар тек Саты ауылынан бой көтеретін болады. Әрі жеті бағыттағы туристік маршрут жасалып, этно ауылдарға басымдық беріледі. Салынатын ғимараттардың бәрі әлдеқайда төмен орналасады, кең жайдақ жағында ұстаулардың шатқалдың ішіне көп кіргізбей. Тұжырымдамадағы мақсат осы экосистемаға өзінің ауыртпашылығын, өзінің салмағын салмай, болашақта осы экосистеманы бүлдірмей. Аталмыш даму концепциясы ұлттық парктың жанынан құрылатын қоғамдық кеңесте бекітілмек. Оған жергілікті белсенділерді қатысып, пікірлері тыңдалуы тиіс деген ұсыныс айтылды. Сонымен қатар тек этноауылдарда ғана емес, өзге жол бойларда ұлттық нақышпен абаттануы қажет деп қарайды қоғам белсенділері. Мәселен, біз басқа мемлекеттер жақсы тәжірибесін көрсетіп, Мексика басқа, бірақ біз бір ұлттық нақыш байқамадық. Келесі жылы Көлсай көлдерін ЮНЕСКО әлемдік мұрағатының тізіміне қосуы мүмкін. Бұл туралы ЮНЕСКОның адам және биосфера бағдарламасының Қазақстандағы ұлттық комитетінің төрағасы айтты. Сәйкесінше Көлсайға көз тігіп отырған инвесторлар аз емес. Ірі сервистік орталықтар салып, қызмет көрсетіп, мол пайдаға кенелгісі келеді. Алайда кәсіпкерлер алда бекітілетін тұжырымдаманың талабына сай іс көрулері тиіс. Бұл ұсынысты туристік қауымдастықтар мен ғалымдар, сарапшылар және қоғам белсенділері тегіс құп көріп отыр. Инвесторлар бұл жерде ең бірінші этно ауылды салсақ дейді, глэмпинг, кемпинг. Енді кейбір инвесторлар қонақ үй салсақ дейді, оларға біз айтып отырмыз. Қазіргі біздің мақсатымыз осы мұндай күрделі құрылыстарды осы ұлттық паркта салмасақ деп. Сондықтан қоғамдық кеңеспен осы бағытты бекіткен соң инвесторлар өздері сарапталады деп ойлаймыз. Жаз айларындағы сенбі жексенбі күндері Көлсай мен Қайыңды шатқалына келетін туристердің саны 2000-ға жуықтаған. Маусымдық табыс 30 миллион теңгеден асып отыр. Бұл үстен жергілікті тұрғындарда қапы қалып жатқан жоқ. 2010 жылы сатыда 14 қонақжай болса, бүгінде олардың саны 63-ке жетті. Алда қаржыгерлердің келуімен мұнда экотуризмнің екінші тынысы ашылады. Жаңа жұмыс орындары құрылып, қонақ үй қоры да толыға түспек. Десе де бабадан қалған көрікті мекеннің басты қызығын жергілікті тұрғындар көруі тиіс дейді қоғам белсенділері. Осындай дамыған инфрақұрылым болатын болса, онда осы жергілікті ауылдарға мәңгілік жұмыс болады, күн көріс болады. Осы туризмнің арқасында балаларына да оқуы беруге болады. Жалпы жақсы бір өмір сүруге болатын еді. Ол мәңгілік жұмыс, мәңгілік ақша. Концепцияға сәйкес даму бағдарламасы 2025 жылға дейін толық жүзеге аспақ. Аясында Саты мен Қайыңды шатқал арасындағы 12 шақырымдық жол құрылысы да бар. Таулы аймақта туристерге қиындық тудырып келген ұялы телефон байланысы мен интернет желісі де келесі жылы маусымға дейін оңды шешім табады дейді парк жауаптылары. Біз қазір байланыс қызмет көрсететін мекемелерге хат жаздық. Қазір уақытта ол кісілермен келісім жүргізіп жатыр. Келесі маусымға, туристік маусымға интернет байланысы мен телефон байланысы болады деп уәде беруге болады. Тамаша табиғат аясындағы этно туризмге деген елдің қызығушылығы жылдан жылға артып келе жатқаны белгілі. Өткен жылы, яғни 2019 жылы Көлсай көлдеріне демалуға келген туристердің саны 87 мыңнан асса, биылғы 9 айлық көрсеткіш бойынша 79 мыңға жетіп отыр.
Ал келесі жылы осы тамаша көлде бір қатар инфрақұрылымдар жасақталса, сонымен қатар интернет желісі тартылса, келетін қонақтардың саны тіпті неше еселенуі мүмкін дейді парк жауаптылары. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорғандық шығыс жекпе-жек өнерінің шеберлері өңірлік және халықаралық жарыстарға дайындалып жатыр. Облыстық турнир жасөспірімдер арасында өтеді. Ересек спортшылар болса, Болгарияда жалауын желбірететін әлем кубогына қатысуды көздеп отыр. Байрақты додалар 90 айында жоспарланған. Білікті бапкер Зайна Бетерова жаттықтыратын жастардың оны жыл басында өткен республикалық екі жарыста жүлдегер атанды. Сонымен қатар екі спорт шебері мен осы атаққа бір атлет үміткер болды. Елімізде эпидахуалға орай карантин болмағанда жеңімпаздар саны әлде қайда көп болар еді, дейді Зайна Махмұтқызы. Коронавирустың салдарынан әлем, Азия және Еуропа чемпионаттары биыл өтпеді. Халықаралық жарыстар келесі жылға шегерілді. Әйтсе де жаттығуды тоқтатқан жоқпыз. Еркебұлан Бейсенбаев, Сәния Қалиахметова, Анелия Қатаева бастаған белді атлеттеріміз тынымсыз дайындық жүргізіп жатыр. Жарыс болар уақытқа дейін олар бабына келеді деген үміттемін. Жасөспірімдер де үмітті ақтайды деп сенемін. Алихан Серғазы биыл 11 жаста, арманы асқақ, Шинки Кушинкай каратэнің қара белбеуін беріме байласам дейді. Осы мақсатына жету үшін спортзалдағы дайындықтан тыс үйде де жаттығу өткізеді. Каратэге бір жыл қатысып жүрмін. Болашақта тренерім Зайна Махмутовна сияқты үлкен жетістіктерге жеттім келеді. Маған осы спорт түрі қатты ұнайды. Спорттың барлық түрі денсаулыққа пайдалы. Шығыс жекпе-жек өнерінің шеберлері аптасына үш рет кезегімен дайындық жүргізеді. Жаттығу уақыты бір жарым сағатқа созылады. Олар аяқ пен қолдың соққыларын қатайтатын әдістерді қайталап жатыр. Әрі сауатты орындауға тырысады. Егер жарыс болып жатса, жүлдесіз қайтпаймыз дейді. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Келер күні амандықта қауышайық. Сау болыңыздар.